Армысыздар, құрметті Ақтөбе халық шығармашылық орталығы және Шалқар мәдениет Instagram парақшасының тікелей эфир онлайн көрермендері. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті 2013 жылғы 22 қазанда нөмірі 698 жарлығымен қоғамдағы адам еңбегінің беделін өсіруге қыркүйектің соңғы жексенбісін еңбек күні болып бекітілген болатын. Олай болса отбасының амандығы, байқуатты болуы, адал перзенттің тәрбиеленуі еңбекпен тікелей байланысты. Еңбек адам өмірінің мәні, ешкімде онсыз мұратқа жетіп биікке шықпайды. Олай болса адал термен тапқан нанның дәмі де дәмді болады дейді қазақ. Еңбек ер атандырады дейді халқымыз. Сондықтан да тіршілікте бағы жанып, абыройы асқандардың барлығы да қажырлы еңбек пен биікке жеткен адамдар деп айтуға болады. Олай болса, мәдениет саласында ұзақ жылдар бойы еңбек етіп, қазіргі таңда сол еңбегінің жемісін көріп, абыроймен зейнеткерлікке шыққан Қазақстан Республикасы мәдениет қызметкері Ізтаева Гүлнәр Ұбайдоллақызы бүгін бізде тікелей эфирде қонақта. Олай болса, Гүлнәр Ұбайдоллақызы, ендеше еңбегімен ел таныр атты сұхбатымызға қош келдіңіз. Бүгін сізді және отбасыңызды еңбек күнімен құттықтай отырып, өмір тарихыңыздан, еңбек жолыңыздан, шығармашылық жетістіктеріңізден сыр шертіп отырмыз. Олай болса тікелей эфирімізді бастамас бұрын осы мәдениет үйінің қызметкерлерінің, жігіттерінің әсем әнін тыңдап жіберейік. Олай болса біздің эфирімізге қонаққа келіп отырған самғат дуэтін халық әні ақторғынменен тамашалай жіберейік. Оған қараймыз.
Қой рахмет, жігіттер. Ал енді сұрағымызды бастамас бұрын, тікелей эфирге жаңадан қосылған көрермендеріміз болса, барлығына қош келдіңіздер дейміз. Қазақстан олай болса, тағы да таныстырып кетейін. Бүгінгі біздің онлайн эфир қонағымызда Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Гүлнәр Ғұбайдуллақызы келіп отырған, хабарлаймыз сіздерге. Олай болса, сізге қояр алғашқы сұрағымыз, Гүлнәр апа, енді өзіңізбен енді біздің мәдениет саласында жұмыс істеп келгенде, етене араласып, бұрыннан кешегі зейнетке шыққанға дейінгі салада біраз қызмет жасадық қой, енді ол жасыратын ештеңесі жоқ. Бір басқа жақтан келген адамдай болмай, екеуміз енді бір емін еркін сұхбат құрайық деген бір ұсыныс білдіргім келеді, енді бір қатып қалған заң жоқ. Ал енді олай болса, Гүлнәр апа, мынау енді өзіңіз жайлы қысқаша мәлімет берсеңіз, туған жеріңіз жайлы, отбасыңыз жайлы көрермендерге айтып отырса. Рахмет. Мен 1955 жылы Елтай селолық округінде дүниеге келдім. Әкем Наурызұлы Ғұбайдулла, анам Наурызұлы Сәпия, шаруа семьясында дүниеге келдік. Сосын Байеділ Наурызов деген туған ағам бар өзімнен үлкен. Ол кісі қазір Алматыда тұрады. Ол кісі да ол кісі осы өнер саласында зейнетке шығып қазір сол салада жұмыс жасап жатыр. Одан кейін 1978 жылы тұрмысқа шығып Істай Төретай деген азаматқа сонымен бас қостып екі балалы болдым. Үлкен ұлым Еркін Істай, кіші ұлым Ерлан Нұртай, екі балам бар, қазір 7-8 немерем бар, өмір сүріп жатқан адамымыз бар. Дұрыс. Еңбек жолыңызды қанша жастан бастадыңыз? Жалпы мына адам енді мектепті бітіріп, мектеп бітіргеннен кейін оқу орнына түсіп, содан кейін барып келіп еңбек жолын бастап жатады. Қазіргі уақытта енді қазіргі уақытта да арасында бар, бірақ бұрынғы сіздердің уақыттарыңызда ең бірінші мынау мектепті бітіргеннен кейін бір совет үкіметінің уақыты ғой енді. Сол кезде жаңағы қой бағуға бригадаға барып, сол жастарды сояқ қалып барып, одан 2 жылдан кейін неге жаңағы оқуға барып сөйтіп жатады. Сіздің еңбек жолыңыз қалай бастады? Менің еңбек жолым 72-ші жылы нөмір 1-ші қазақ орта мектебін бітірдім. 72-де. Содан кейін осында жаңағы Шалқар қаласында медучилище ашылды сол жылдар. Содан мен әкем алыстан арбалағанша жақыннан тұрып ала, әкең де жоқ серілік, шешең де жоқ серілік, ағаң екеуің қай жақтан тап болды деп мен мәдениет саласына оқуға бардым дедім. Сосын осы жақын жерден мына медучилищеге түстім. Сол медучилищеге тапсырдым, бірақ одан құлап қалдым бұл жылдар. Сосын сол жылы Алматыға ағам алып кетті. Ағам сол уақытта сол жақта жұмыс жасап жатқан болатын. Содан нөмір 89-шы жылы училищеге түстім. 89-шы. Швея мотористка меховой комбинаттан есімде. Оны бір жыл 73-ші жылы бітіріп шықтым, бір жылдан кейін. Сол 73-ші жылы бітіріп, сонда швея мотористка болып, сол мехкомбинатта жұмыс жасап жатқан болатынмын, қызмет жасап. Содан әкем, анам бізге қасымызға бір бала керек, бізде екі ағам екеуміз дейді ғой, бір бала керек, екеуің біреуің қайтыңдар деп. Сол ағам енді ол уақытта жаңағы Мұхтар абай драма театрында жұмыс жасап жатыр, ол екінің қолынан келмейді, әр жаққа, әр салаға қарай бөледі ғой. Сосын жерде мен қайтайын енді деді, училище бітіріп. Осы жаққа келгенсің жерде енді мехкомбинат жоқ бұл жақта. Жұмыс жасайтын, шапка тігетін жер жоқ. Сосын жерде папам болса, ол уақыттарда жаңағы оны бітіріп та оқу бітірмей ақ та жұмыс істей беретін едік қой ол заманда. Содан осы мәдениет бөліміне балалар кітапханасына кітапханашы болып кірдім ең бірінші. 73-ші жылы декабрьдің 19-ында кірдім. Дұрыс, мәдениет саласында еңбек ету жалпы өзіңіздің арманыңызда болды ма? Жастайыңыздан бір өлең айтып бір адамды жастайыңыздан сол мәдениет саласының оқуына өнер оқуына
ауылына барам дегенде жа әкем жібермей қалды. Содан кейін жа училищеге түстік, одан оған салмадым. Ол оқу ол уақытта бастап кеткен екен. Ал енді мынау енді өнер саласы жалпы қиын сала, қиын жол дейді ғой. Дегенмен өнер жолы қиын жол дейді, бірақ дегенмен мына мәдениет саласында қызмет жасаудың қиыны мен қызық тұстары болды ма? Қиыны мен бірге қызық тұстары бірге жүреді ғой. Бізде қызмет жасаған уақытында бізде бұндай әсем мәдениет сарайы болған жоқ. Бізде анау қазіргі Үргенішбаев көшесінде мәдениет бөлімі болды. Екі этажды ағаштан салынған, төменгі жағында ол уақытта дом пионер пит, төменгі жағында пионерлер үйі болды. Жоғары жағында балалар кітапханасы, үлкендер кітапханасы, дұрысы жаңағыдай. Сосын автоклуб меңгерушілері бәрі сол бір неде болдық. Екінші этажында болдық. Төменгі этажында балалар кітапханасы болды да бір жағында. Екінші этаждың бәрі бізде болды. Сонда жұмыста қызмет жасадық. Енді жалпы айтады, ісім оңынан болсын десеңіз, сол істің маманды болыңыз дейді, деп ұлы ойшыл Әл-Фәрі бей айтқан. Сіздің маманына бола алдыңыз ба? Енді өзім армандаған жаңағы әртіс болып кетпегенменен, сол арманның 80-90% орындалды деп ойлаймын. Себебі мәдениет саласында сол қызмет жасап келатырмын, келдім ғой осы күнге дейін бастап, о бастан 73 жылдан бастап сол зейнетке шыққанға дейін осы мәдениет саласында жұмыс істедім. Енді өмір жолыңызды былай біздер енді былайша білеміз, дегенменен енді мына көрермендерге жақсы демен айта отырсаңыз деген тілегіміз бар. Сонда да бүгінгі таңда сіздің сара жолыңызды жалғастырып келе жатқан мәдениет саласында еңбек етіп жүрген балаларыңыз бар ма? Мен сара жолында өзімнің еркінім осы Ақтөбенің педагогика училищесі керек, мәдениет саласында училищені бітіріп осында 12 жыл жұмыс істеді мәдениет саласында. Бірақ ол 2008 жылы Ақтөбеге көшіп кетті де одан қол үзді. Бірақ сол балам мені жалғастырды әрі күнге дейін. Енді балаларыңыз енді жаңа айттыңыз ғой, екі балам бар дедіңіз, енді одан 7-8 немере көріп отырмын дедіңіз. Алла тағала бақытыңыздан айырмасын. Ал енді мынау сол немерелеріңіздің ішінен бір мәдениетке жақын балаларыңыз бар ма? Өнерге жақын, өлең айтатын, болмаса қасыңызда мына ең немереңізді ертіп келіпсіз. Иә, бұл кішкентайыңыздың. Бұл кіші баламның қызы, немерем. Бұл да жаңағы өлең айтқанды, тақпақ айтқанды жақсы көреді. Бірақ менің үлкен баламның еркінінің қызы журналистика факультетіне түсті. Бұл да жаңағы осы өнерге түсем деп ойлап еді. Жалпы мәдениеттен қашығамыз. Иә, мәдениеттен қашығамыз. Журналистика факультеті биыл екінші курсында оқыватыр, арасында өлеңін айтып сөйтіп қояды ғой. Ендеше мына кімнің кішкентай қарындасымыз қонаққа деген не алып келді екен көрейік. Өзінің аты жөнін айтып кетсең. Менің атым Айару Төретай Ерланқызы. Мінекей жаңағы өздеріңіз көріп отырсыздар, биыл міне абай атамыздың 170 жылдығына орай кішкентай ғана қарындасымыз абай мұңдар шумақ өлеңін жатқа оқып беріп жатыр. Бұл да болса бір бүгінгі тақырыпқа тұздық болатындай болды. Ал енді олай болса бүгінгі таңда жастарымыз мәдениет саласына аса қызығушылық таныта бермеуде. Сіздің ойыңызша жастарды мәдениетке тарту үшін не істеу керек? Мен өзім ойлаймын, мәдениет саласында өзінің өнері тұнып тұрған тұла бойында өнері болса, ол мәдениет саласында неге жұмыс істемеске? Әнші, жыршы болса, мәдениет саласына беріліп жатады. Оқып жатқан балдар да көп қазір. Біздің шалқардан шығып жатқан танымал балдар да көп. Иә, солай енді мына жалпы осы сұхбатымызды әрі қарай тағы да қызықты ету үшін осы сұхбатымызға тағы да бір
kızıktı bir jağalık bol ışın bir aldımızdağı, kasımızda bu öner sarasında jürgün jastarımızda osu ölerge bağlı jürgün osu mədiyet eğinde jürgün jürgün jas bulunduğumuz var. Sol Aytbay Aydar'dan orındağında Kurmağın Qazı'ndan küyü kalbıralım deyip sol tamaşadan gülüyük. Zamanında da jumis dediniz, odan kiyin kişi tevhidsizlik alandan kiyin de olsa medeniyette jumis dediniz o. Sol osu iki ünün arasında ayrılmaçlık var mı? Kiyin zamanı menen osu tevhidsizlikten arasında. Arine, kiyin zamanının kazırgı, kazırgı vaxta o zaman degen aspamin şirmeyi köpte arabaşıqta. Sebebi ol vaxta da bizde janağa mınanday kompüter, жаңағыдай Yamaha дегендер ол уақытта болған жоқ дейді. Бізде пианино мен өлең айттық, домбыра мен оркестрмен өлең айттық сол уақыттарда жүргенде жас кезімізде. Сосын бұндай жағдай бізде онда болған жоқ ол уақыттарда. Себебі мәдениет саласы ол уақытта кішкене тұралап қалды ма, білмеймін. Осы кеңес үкіметі басталғаннан кейін мына мәдениет үйін осы 77 жыл осына көшіп кетті 77 жылы. Со 77 жылы көшіп келіп, 78-де осы Атымжан Қондыбайұлы осыған мәдениет бөлімінің меңгерушісі болып келіп, ол кісінің да еңбегін айта өту керек. Осы мәдениет саласына сіңірген еңбегі шаш етектен. Себебі бұның төбесіне су ағатын еді. Сахнамызда сахнаның киімдері жоқ. Соны біртіндеп алып, сахнаны оркестр құрып, тамаша ойын тауып отауын бір сол жылдары. Сөйтіп-сөйтіп дүниеге келдік. Қазіргі таңда енді бәрі бар. Ямақтың да бар, домбыраның да бар, оркестрмен өлең айтасың ба, эстрадамен өлең айтасың ба, қазіргі заман мысалға жақсы. Енді былай қарап отырсақ, Гүлнәр апай, енді сізді мына мұражай қызметінде де жұмыс істедіңіз. Сол мұражай қызметінде өткен жылдарыңызда табылған құнды жәдігерлер бар. Сол негізімен жалпы естуімше осы Шалқар ауданының мұражайын ең бірінші сол басшылық еткен сіз деп ойлаймын, естідім. Осы мұражай жөнінде, мұражайда жұмыс істеген уақыттарыңызды бір сыр шертіп кетсеңіз. 1987 жылы осыдан осы Шалқар ауданында Әкімжан ағайдың жаңағы мақаласы шықты. Жергілікті жерлік газетке одан кейін Мұхамбетәлі Есмағамбетов ағайдың несі шықты, халықтар
сол мұражайдың қалыптасуын, мұражайдың құрылуын көптеп талап етті. Бізде себебі жәдігерлер де көп, құнды заттар да көп. Сол 87-ші жылы маған сол жәдігер жинау, сол музейді ашу маған тапсырды. Жергілікті жерде партия комитетінің, ол уақытта партия комитетінің секретары Мәлік Жекеева еді. Сол кісі сенің қолыңнан келеді ғой деп, сол елді мекенді аралап, халық болып, ел болып, мәдениет қызметкерлері болып, жәдігерлер жинатып, сол әуелі төрт бөлмеден ашылды мұражайымыз. Себебі 500 экспонатпен ашылып еді. Ең құнды заттарымыз ол уақыттағы біздің Есет атамыздың мылтығы, сосын Жанұзақ Мұрат бізге ең бірінші құнды затын келген алғашқы Герзейдегі самауырын алып келді. Патшалардың, нелердің суреті салынған сондай самауырын. Сонымен жәдігеріміз төрт бөлме болды. Одан кейін ар жағымызда комсомол комитеті отыр еді. Олар ыдырап тарағаннан кейін оларды қосып алдық біздер. Сонымен қазір үлкен 8 бөлмелі мұражайымыз бар. Сонда 30 жылға жуық мен қызмет жасадым. 30 жылға жуық? Иә. 25 жыл ма сондай. Алғашқы ашқанда мен 2 жылға дейін қоғамдық негізде басшы болып жүрдім. Одан кейін біздерге жаңағы қызметкерлер алды, экскурсовод не деген жоқ еді. Ол уақытта директор да өзіміз. Сол менен кейін бір шама жылдан кейін әкімжан ағайдың жолдасы Дүретай келді оған жұмысқа. Ол кісі жаңағы үй тазалаушы болып келіп еді, бірақ артынан жаңағы екеуміз сол экскурсовод та екеуміз болдық, директор да екеуміз болып кетеміз, үй тазалаушы да екеуміз болып кетеміз, әйтеуір сөйтіп жүріп мұражайды тұрып алдық. Қазір енді мұражай өзінің құтында жұмыс істеп жатыр, оншақты қызметкері бар. Қазір осы күнгі талапқа сай Ақтөбе облысына 2005 жылы Ақтөбе облысына қараған екен. Бұрынғы уақытта біздің жергілікті жерге қарайтын еді ғой. Сол Ақтөбе облысына қарағаннан кейін де тіпті жақсы болды. Себебі ол жақтан ақша бөлінеді экспонаттарға. Біздер әуелгі уақыттарда бәрін ақысыз, құлсыз өздері әкеліп тапсырды экспонаттарды. Сөйтіп жиналған экспонаттар мұражайдағы көбісі экспонаттар. Енді мысалы мына мұражайды әр жерден жаңағы айтып отырсыз ғой, ежелгі көне жаңағы оның ішінде Есет атамыздың мылтығы деп отырсыз. Мысалы енді мына жер қазба байлықтары жөнінде бізде мысалға енді әр жерде бір жерде де қала табылып жатады, бір жерде бір құмара табылып жатады. Ондай дүниелер бар ма біздің мұражайда? Осы жергілікті жерден табылған, жергілікті жерден табылған мына осы бұрынғы көне тарихтан, көне тарихтан табылған кейіннен мына осы жылан разъезі бар ғой, сол жақтан ойыншықтау деген жер бар екен. Онда ең неше түрлі мүсіндер, соның бәрін әкеліп осы кейіннен қойып жатыр. Таза байлықтар деген көп жетеді. Сосын жаңағы бұрынғы 17-18 жылдары Әлбижан келді келген ғой бізге. Соның жаңағы садақтың оғының ұшы, солар бәрі осы құмның арасынан табылған ғой. Солар тауып алып бізге жәдігер ретінде қазір мұражайда төрінің орнын алып тұр ғой. Енді біздер енді бала кезімізде мысалға біздің өзіміз жаңағы сіз айтып отырғандай 30 жыл жұмыс істесеңіз, енді біздің өзіміздің 40-тан кетіп қалдық. Дегенмен мына кезінде мына шалқар совхозы дейді, қазір жылтыр селолық округі, соның мына күнбатыс жағында қызыл үйдің орны болды. Сол қызыл үйдің орнына барып біздер жаңағы әр жерден шұқылап қазып мылтықтың оғын көбісі осы шалқар совхозы сол жағынан селолық округтен сол жақтан келді. Қылыштың жаңағы сынып қалған басы, сондайларды тауып алып жүреді біз. Одан бермен келе мына осы шалқар менен осы жылтыр ауылының ортасы мына сарыөзек деген жер бар. Сол маңдарға барсақ мына Максимка пулеметтің оқтары шашылған жаңағы, сондай сондай мына карабин мылтықтың оғы, жаңағы патрондары, сондайда тауып алып үйге апарғанда жаңағы бұрынғы әжелеріміз, енді менің әжем 83-ге келіп дүниеде болса, сол кісілерді шашына бүйтіп орап орап тағатып алып айналасына резеңке тағып сондайда жасап отыратын ол кезде. Сондай сол Әлбижан келгенде жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, сол кісілердің өткен жолдары шығар деп ойлаймын мен. Дегенменен осы садақтың несі жаңағы сондай. Ал енді осы қазіргі таңда мұражайға зиретте шықтыңыз ғой, енді қазіргі таңда мұражайға барып тұрасыз ба? Мұражайға барып тұрамын. Өзім былайынша Ақтөбеден келгенімде де, бірақ мұражайдың қызметкерлері әсіресе Нағима Шымекұлына осы мұражай күніне
kaldırmaydı. Kartlar bunu kaldırmaydı bizde. Bizge degen jağa şaqırıp, sisiyapatın berip jılda çetip atadı. Mıñda bir albas, rahmet. Ol jağa bayağıda osı apaylar istebet, zenetkerlikte bolup etti. Biz en dürey apay ekömiz. Apay ekömizdi ömir kaldırmaydı. Şaqırıpta jatadı. Dürüs. Ya kartlarımızdan, özümüzden kısmetkerleriniz bu istegen izdep jatsa, әрине қуаныш қой деген мен не. Мәдениет саласында қандай жетістіктерге жеттіңіз аға? Сол 40 жыл жұмыс істегенде мәдениет саласында біздер жаңаға ол атаға лайық деп қызмет жасамаған екенбіз. Біз өзіміздің еңбегімізбен бірақ 2000 жылы маған Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткерлігі атақ келгенде жаман қуандым. Алдында алып атқан грамоталарымыз жергілікті жерден, облыстан, республикадан алып атқан грамоталарымыз көп қой. Оны санауды мүмкін емес енді. Бірақ енді ең құнды неміз, еңбегіміз еленіп, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткерін бергенде өте қуанышты болдым мен жақсы. Құтты болсын. Жақсылықтың ертегісі жоқ дейді. Дегенмен адамның өмірде бір қойған мақсаты болады. Жалпы мен осындай болсам деген. Сіздің өміріңіздегі ұстанымыңыз қандай? Мен ұстанымым қарапайым, шыншыл. Қай уақытта да осы халыққа қызметті жасап жүрген жерде осы қызметкерлерімнің ойынан шығуға сондай өзіме алдыма талап қойдым сондай. Егер зейнетке шықпасаңыз мәдениет саласында қандай өзгеріс немесе жаңалық ашар едіңіз? Осындай жаңалықты мен ашсам екен деген бір ойларыңыз болып, соны бір зейнетке шығып кеттім, соны қазіргі жастар осынан бітсе, мен сөйтсе деген сияқты бір ой армандаған ба? Армандағанда арман деген таусылмайды ғой, арман көп. Бірақ енді зейнетке шықпасам осы мәдениет үлкен жетістіктерге жеткізсек, сосын жерде биіктен көрсетсек, қызметкерлерімді, мына қызмет жасап жатқан балдарымызды деп осы қызмет жасап жүрген уақытымызда талай атақтарды алып бердік. Мысалға бірнеше жыл қатарынан бас жүлде алды, театр ашылды. Әуелі тамашамен ашылған еді, одан кейін сол театр ашылды. Осы мәдениет үйінің ремонт жасалмаған 77 жылы ашылғаннан бері қарай осыған ремонт жасауға деп өзім қызмет жасап жүрген уақытында жазып сол 2009 жылы ақша бөлді бізге осы ремонтты. Содан кейін жасап осы мәдениет үйіне. Бірақ 2009 жылы мен себептен мен атым жаңағы қайтыс болды да музейге қайтадан барсын деп облыстың өзінің шешімі болды. Гүлнәрдің өзі жасаған еді, сол өзі барсын дегенсін дедім, мен қайтадан музейге кетіп қалдым. Өзіңізді бір сөзбен қалай сипаттар едіңіз? Өзімді қарапайым, жайдарлы. Осы отырғаным осы дейсіз. Отырғаным осы. Жай, ендіше мынау әңгімеміздің қызығы болсын тағы да. Енді кезінде енді өзіңіз білесіз, Манарбек Сүлейменов деген өзіңіздің қолыңызда өсті, қанатыңыздың астында жүрді, жасыратын жоқ, мен де солай жүрдім өзіңіздің қанатыңыздың астында. Енді қазір мәдениет саласында енді өзіңіз неге зейнетке шыққан білет. Мен солай мынау қазір самға дуэтінің орындауында мынау жолың болсын жолаушы деген әнді қабыл алыңыз. Қайда жүрсеңіз жолыңыз болсын. Үлкен-үлкен қаланы алыс-алыс қалғанды үрім үшін аралап асырамыз сапарға. Күзде балы жерлерде аман-есен оралшай, қарымызды көргенде ұшақ жайып болалшай, аспанда да жерлерде
болсын жол алшын. Аспанда да жерде де, асуларда белде де, жолым болсын жолым болсын жол алшын. Ойдым ойдым орманды, таман таман қорғанды, қарға қылған бұрындай тарам-тарам жолдарды, өрім үшін арала, асығамыз сапарға. Жүрсем алыс жерлерде, аман есен бол алшай, сағынысын көргенде, құшақ жайып бол алшай. Асуларда белдерде жолым болсын жолым болсын жол алшын. Аспанда да жерлерде асуларда белдерде жолым болсын жол алшын. Өзендерде шөлдерде өзендерде көлдерде жүгірген ағышқа қор жете алмайды жерлерді өру үшін аралар асығамыз сапарға. Өзгем алыс жерлерде аман есен оралшай, сағынысын көргенде құшақ жайып боламысың. Аспанда да жерлерде асуларда белдерде жолым болсын жолым болсын жол алшын. Аспанда да жерлерде асуларда белдерде жолым болсын жолым болсын жол алшын. Жолым болсын жолым болсын жолым болсын жолым болсын жолым болсын жолым болсын жол алшын. Ой бәрекелді, рахмет. Ал енді жалпы адам өмірінде бір адамды ұстаз ұстады ғой. Дегенмен енді сізге қояр сұрағым, мәдениет саласында сіз кімді тұлға деп есептейсіз? Мен мәдениет саласында Әкімжан Қондыбайұлын тұлға деп есептеймін. Себебі ол кісі деген осы мәдениет саласына 78 жылы келді. Келгеннен кейін мәдениет саласына істеген еңбегін шаршатты. Мына айтты ғой, жаңа алдында да айтып өттім, мына мәдениет үйінің сахналық киімдері, оркестрдің құруы, театр атағын алуы, сол кісінің бәрі сол кісінің еңбегі деп ойлаймын. Жалпы айтады, арман адам қанаты дейді. Болашаққа арманыңыз қандай? Болашаққа арманым енді қазір арман адамын тапсырмайды ғой, бірақ болашаққа арман осы ғой, келатқан жастарымыз, бүлдіршіндеріміз армандары тапсырмасын деймін, биікке қанат қаға берсін деймін. Себебі қазіргі жастардың арманы көп, сол армандардың бәрі орындалсын деп ойлаймын. Егер мәдениет саласында жалпы мәдениет саласының адамы болмағаныңызда былай айтады ғой, екінші өмір бергенде мен басқа нәрсені таңдар едім деген сияқты бір фәлсәпелер айтып жатады біреулер. Сол айтқанда енді егер мәдениет саласында жұмыс істемегенде басқа қай салада жұмыс істер едіңіз? Басқа тағы қандай қырыңыз бар? Менің қырым енді білмеймін, мәдениет саласында қызмет істемесем, мен кітапханада жұмыс істедім бұрын. Одан мен мәдениет саласына баста жағынан мен қырын көрсете алмаймын. Елестете алмаймын. Өзімді басқаға. Олай болса сізді өзінің нағыз осы мәдениетке теріменен жанменен келген адам деп есептейміз. Енді жаңа айтып отырсыз, мұражайда 25-27 жылдай өмір қызмет жасадым деп отырсыз. Мәдениет саласында да 15 жылдай. 18-20 жылда жұмыс жасадыңыз. Осы мәдениет саласында жұмыс істеп кеткен өзіңізбен қатар жүрген құрбы құрдастарыңызды сағынасыз ба? Солармен әлі де бірге жүріп, бұрынына біздің жас, бұл кезде біз жаспыз ғой енді. Бала кезімізде мәдениет саласының қызметкерлері ой гүрілдеді, думандатып, шыстанайлатып, мына автобустарға мініп барып, халықты аралап, концерттер қойып жататын. Енді қазіргі мынау біздің
Bizim zamanımızda kirgen vaqtda mana internet, mana telefon degen dünyelerden qaptap ketuvine baylanıstı. Yani osının barlığına xalqta qızıqışı azayıp qat. Bizim de mana xalqqa çıqıwımız öte azayıp qat. Qazirgi vaqtda mana jastardın özinin mana qazir dasturlı ändirge degen suranıs azdın az vaqtta qazirgi burunqa ülkündür dasturlı ändirdi köp surasa qazirgi dastur ändirdi köp suramay. Сол салада енді сол уақытта сағынасыз ба өзіңізден бірге жұмыс істеген? Әрине сағынам. Ол уақытта бірге қызмет жасаған қызметкерлер көп болды. Бізге Мақсат Бағазин деген жігіт бар еді. Ол деген эстраданың басында жұлдыз болды осы сияқтың бүкіл нені. Сонда ол кісі оқымаған. Мен ешқандай оқу бітірмеген. Бірақ деген енді гитарада ол вақта Йоника дейміз, Ямаха ол вақта жоқ. Йоникада ойнағанда енді ол азына жасалмайтын. Ол да ерте қайтыс болды. Осының жатқан жері жайлы болсын. Сосын дәстүрлен демекші бізде Сәуірхан Демеубаев деген ағамыз болды. Ол кісі деген енді өлеңді айтқанда нақышына келтіріп іздемейтін халық болды. Ол вақта деген жаңа домбырамен өлең айтады. Қазақты дариға жаңа сондай өлеңдерді айтқанда деген сағынып отыратын еді. Біз ертеректе жаңағы шопандар бригадасы болды. Соған бардық қой. Соған барғанда біздер қазіргідей мысалға клуб жоқ, ештеңе жоқ. Біздер деген қашарды тазалап жібереміз, өзіміз барамыз. Сол қашарға халықты елді мекендерді алыста отырған елді мекендерді ағаш үйде отырған қойшыларды жинап аламыз. Сол бригадаға барып концерт қоямыз. Соның ішінде де талай концерт қойып жүрдік. Өлең айтып соларды да тамашамызды қойып, спектаклімізді қойып сөйтіп жүрдік. Мына кейіннен соң үкіметі ыдырап жаңағы осы неге келгеннен кейін біздер жаңағы клуб қазір жақсы неде қоямыз ғой мысалға. Концертімізді береміз, клубта береміз, мәдениет үйінде береміз қазір мысалға. Я енді өзіңіз енді жаңа айтып өттіңіз ғой, енді кезінде жаңағы біздің бүгінгі жаңа Асқар Аминов деген жігіт, өте тамаша талантты. Талантты, өте тамаша. Осында мәдениет үйінде жұмыс істеген істемеген білемін, істеді. Кім жаңағы Сайран Дәрбай деген. Сайран Дәрбай да ол басқа қызмет істеді, бірақ арасында келіп өлең айтты. Олардың дауыстары, Асқар Аминовтың дауыстары ол деген қазір ерекше ғой. Ерекше. Енді өзіңізден бірге жұмыс жасаған үзеңгілес жаңа айттым ғой серіктеріңіз сағынбайсыз ба дегендей ғанибет жүгінісұлы назым бишекенқызы жұмағазы қырық жігітұлы сенім жаңа сол кісілер мәдениет саласында бірге қайдап осы бірге жүрдіңіздер осы мәдениет саласында иә солармен бірге өткен бір қызықты оқиғаларыңыз есіңізде ме ол кісілермен жүрген қызықты бір жақсылап тұрып күлейікші ол кісілермен жүрген оқиғаларымыз көп қой бірақ бәрін ұмытып қалдым қазір бірақ ғанекеңмен қызмет жасағанда ғанибет жүгінісұлымен қызмет жасағанда ол кісі да бір тұлға ғой мәдениет саласына деген берілген сондай назым бишекенқызымен екеуміз үзеңгілес бірге келе жатырмыз екеуміз почти бірге бір жыл соң кірді ма менен бірер жыл соң кірген шығар бірақ үзеңгілес келе жатырмыз екеуміз ол кісі де назым бишекенқызы да осы мәдениет үйінің саласында қызметтесе ішкен асын жерге қоятын еді осы мәдениет саласының қызметкерлері кейде кетіп қалғанда екеуміз отыратынбыз осы екі бұрышын тіреп мәдениет саласында ғанекеңменен бірге жүрген күндеріміз өзіміздің жаңағы жұмағазы деп осы сол жұмағазымен бірге жүрген күндеріміз көп енді жұмағазымен бірге жаңағы музей құрдық біздер 1987 жылдары содан жаңағы бір неге экспонатқа бой жетпей жатыр ілуге сонда айтатын ғой жұмағазының ой жаман әйелдерге бой бергенше маған беретін кісі ғой бойды деп анаған бойы жетпей жатыр нетіп жатыр онда жаңағы ана орыс мектебінен келген арман деген бір бала бар еді соның айтатын ғой папа мен мама ұрсып жатыр екеуі деп дұрыс енді жаңағы жалпы енді қазіргі уақытта
Мы жастарымыздың барлығы интернет бар, Құдайға шүкір, біраз дамыған заман дейміз ғой, дамыған заман дейміз. Енді қазір бұрын сіздер жаңағы өзің айтып отырсыздар, автобуспен барасыздар, автобусты қойып жіберіп, соған бір аптада концертті қоя бересіздер. Қазір енді жер-жердің барлығында клубтар, мәдениет үйлері, бағдарлар дамып жатырмыз ғой, Құдайға шүкір барлығы жақсы дейміз. Енді жалпы енді осы мұражайда қызмет еткенменен осы мәдениет үйінде қызмет еткен екеуінің айырмашылығы бар ма? Екеуінде айырмашылық көп қой жеңіл мүмкін. Мысалы мұражайда бүкіл тарихи жәдігерлерді, тарихи тұлғаларды зерттейсің. Мәдениет саласында енді мәдениет саласында жаңағы қайткенде де халыққа қызмет жасасақ жақсылық, бүгінгі жақсы концертіміз өтсе, ертеңгі күні балдарымыз қандай болады мысалға. Балдарымыз жақсы концерт қойса, халық мақтаса, соған мақтайып қаласың ғой мысалы. А бірақ енді мұражайдың несі өте қиын. Оның саласы да, несі де. Бірақ соны енді оқымасақ та соны меңгерсін. Негізі мұражайдың оқуы жоқ. Мұражайдың оқуы жоқ. Оған тек тарихты білу керек. Тарихты білу керек. Мұражайдың негізінде оқуы жоқ. Бірақ енді сол халықтың көңілінен шығып, халықтың алғысына алып, қай салада жүрсек те, мұражайда жүрсем де, мәдениет саласында жүрсем де, әйтеуір халықтың қошеметіне бөленіп жүрдім. Өзім бақыттымын деп санаймын. Енді осы мәдениет саласында жұмыс істеп жүргенде артыңыздан енді өзіңіздің балаңызды еркінді біз жалпы жақсы танимыз. Оның ана кезіндегі Ямахта ойнағанын, оның жаңағы саусақтарынан қалай қимылдайтынын бәріне таңғалып қарап отыратынбыз кезінде. Жалпы енді сол жеркенмен үзеңгілес осында қыз жігіттер бар. Әлі де жұмыс істеп жатқандар бар. Өзіңіз енді олардың барлығын танисыз. Одан кейінгі бізден кейінгі буындар бар. Соларға айтар тілегіңіз, жалпы осы мәдениет үйінде айтар тілегіңіз бар ма? Айтар тілегім мәдениет саласы қызметкерлерінің бәріне де алғысым шексіз. Әр уақытта да құрметтеп жатады. Әр уақытта да өздеріңіз құрметтеп болыңыз. Дендеріңіз сау болсын. Мына келер ұрпақтардың бәрі де осы биіктен көріне беріңіздер деймін. Еркінменен енді қызмет жасаған өзің мысалға Манарбек, Айгүл, Гүлжанат, бұрын кім болды? Жеңіс Құрылыстанова болды, енді олар қазір кетіп қалды. Көптеген адамдар болды ғой бірге. Бәріңізге де осы менің қолымның астында қызмет жасадыңдар. Рахмет сіздерге. Рахмет. Олай болса өзіңізбен сырласқан осы сұхбаттасқан бір сағатқа жуық уақыттың өзінде сізде үлкен бір рухани азығандық деп ойлаймыз. Енді жалпы үлкен кісіменен әңгімелескен бір сұхбаттасқан бір керемет қой. Сіз де өзіңіз де бір енді ішіңізде жүрген бір айтқыңыз келіп жүрген бір әңгімелеріңізді айтып бір аняқты мияқты еске түсіріп бұрын өзіңізбен бірге қызметтес болған жаңағы Назым апамыз бар, Ғанибет ағамыз, сол кісілердің барын еске түсіріп бір жақсы көңіл күйде болған шығарсыз деп ойлаймын дегенменен енді олай болса жаңа ғана оқырмандарға осы өзіңізден кейінгі келе жатқан жастарға тілегіңізді айттыңыз. Бізге сізге алғысымызды білдіреміз. Келіп осында бізбен сұхбаттасып еркін әңгімелескеніңізге рахмет білдіріп, алдағы келе жатқан қарттар күні бүгінгі кеше өткен мынау соңғы қыркүйек соңғы демалысы еңбек күніне барлығын сізді құттықтаймыз. Сол құттықтауменен қатар мынау осы мәдениет үйіне мәдениет саласының қызметкерлерінің сізге деген дайындаған кішкене сыйлығымыз бар. Соны қабыл алыңыз. Ал енді мынау қасымызға еріп келген кішкентай ғана немереңізге кішкентай біздің де мынау осы мәдениет саласынан кішкентай қонжығымыз бар. Соны қабыл ал. Қане қолыңды әкел. Ендеше бізге берілген осы эфирдің уақыты аяқталуына байланысты
Online көрермендерге барлыгына табызылмай көрүп отурган көрермендер болса, барлыгына үлкен-үлкен рахмет айтабыз. Мына жерде жалпы Instagram'ды мен де қосып қойып отырмын мына жерде. Бұдан бір айықтамас бұрын сізге айтып кетейін. Осы музейде жұмыс істеп жатқан қызметкерлеріңіз музейде жасаған еңбегіңіз үшін мың алғыс дейді. Және де тағы да айтады, сізге сіз үлкен құрметке лайықсыз дейді. Biz de solayı oylaymış, siz de ülkeye kurmetli layıksız, yengeğinizin cemisin, gazı ziyniyetin, sol yüzdeki biniyetin, gazı ziyniyetin kurucatsız, yendiği vakitte balaşanağınızdan kızını görüp, nemerinizin ortasında böyle oynayıp, şatlıkta, toy yılmanda, Allah Ta'ala bunu, bizge kelim jatka, bunu pandemiyalı, bunu avrundan kolay Allah sahtap, kazakta sahtap, kızı sahtap, yani canımızda tuma tuğuz, ağayın tuğuz, Жигер чырақтарды сақтап, сол осы жақсы көңілде өмір сүре берейік дейміз. Келгеніңізге, сұхбат бергеніңізге көп-көп рахмет. Олай болса, біз бүгінгі эфирімізді жауып, онлайн көрермендермен қоштасуымыз керек. Қош сау болыңыздар. Қош сау болыңыздар.